Бұл уақытта Еуразиялық даму банкі Қазақстан тұрғын үй компаниясымен 3,5 миллиард ресей рубліне несиелік келісім жасады. Бұл ақша халықты қол жетімді тұрғын үймен қамтамасыз етуге жұмсалады. Әсіресе бағдарламаны қаржыландыру тұрғын үй құрылысына жаңа серпін береді, дейді мамандар. Былтырғы жылы пандемияға қарамастан тұрғын үй өсімі 11,2% деңгейінде тіркелді. Пайдалануға берілген баспана көлемі 17%-ке ұлғайып, 15,3 миллион шаршы метрді құрады. Ал биыл тағы 17 миллион шаршы метр тұрғын үй салу жоспарланып отыр. Оған бөлінетін инвестиция көлемі шамамен 2,2 триллион теңгеге тең. Осылайша тартылған нарықтық қорлар есебінен жергілікті атқарушы органдардың облигацияларын өтеу көлемі орта есеппен 61,5 миллиард теңгеге артады. Ал қолжетімді тұрғын үйді пайдалануға беру көлемі 340 мың шаршы метрге ұлғаймақ. Бұл дегеніміз жылына шамамен 5,6 мың жаңа пәтер. Біз Қазақстандық тұрғын үй компаниясына несиелік ақша береміз. Өз кезегінде олар ақшаны біріктіріп, тұрғын үй құрылысы үшін жергілікті атқарушы органдарының облигацияларын сатып алуға жөнелтеді. Еуразиялық даму банк үшін мұндай жобаларға қатысу ерекше басымдыққа ие. Оны жүзеге асыру әлеуметтік инфрақұрылымның дамуына әсерін тигізеді. Қазақстан халқының ерекше мұқтаж топтары үшін баспана алу үшін жаңа мүмкіндіктер береді деген сенімдеміз.